12 жасқа толған балаларға арналған. Келесі ақынды ортаға шақырайық. Дүйсен Иманғалиев деген көкемді. Біз Дүйсекеңнің сөзіне жазылған әндерді оқып отырмыз. Енді ауылыңызға барғанда бір өлең оқып берсеңші деп едім. Ауылым дейтін өлеңімді оқып берейін. Енді мен өзім өлең оқи алмаймын, бірақ халық кешіретін шығар деп рұқсат сұрап отыр. Дүйсекеңнің өзін сахнаға шақырайық. Ал көшілік мереке құтты болсын бәріңе. Ауылым, әр тұрғынын теңеп мен бауырыма, асығамын жеткенше ауылыма, жусан исі самалы жаным баурап, құшақ ашып тұрғандай тауымына. Ауылымды жүрмін ау аңсап әлі, рахат қой ауылдың таң самалы, тау құраты ойының көркін беріп, өрісіне өрген кез баршамалы. Бала болып қозылақ жайғанында, жарыстырған сол күні тайларында, оймалы отырсам дөңбе астында, балалығым қалды деп қаймағында. Көңілсі қайнымның алтын деген, жүзін аңсап жеңгемнің жарқын дерен, келген сайын ауылға үлгі тұтар, ескірмеген қазақтың салтын көрем. Таудай болған сол жастық шағымдағы, іздеп келем қарттарды ауылдағы, алашағын алған ба өткен жылдар, әттең неге алдымнан табылмады. Өсиеті болған соң маған дәрі, іздегенмен бұл жаным табалмады. Сол қарттардан үлгі алып ізім басқан, аман болсын ауылымның адамдары. Ой, берекелді. Дүйсеке, сәл тұра тұрыңыз. Дүйсен ағамның қасына өзінің тандемін шақырайын. Ақын мына кісі болса, композитор, қазіргі хит әндердің авторы, Мәдениет Айтжан деген көкем сахнаға шақырайын. Қазақта мына кісі Ақмәкіш деп атырады. Төртінші атыңыз құтты болсын. Енді осы екі ағаның Ақтауда кешін ұйымдастырсам, жақсы бір кеш болатын сияқты деп кеше армандап қойдым. Бірақ енді әзірге рұқсатын алған жоқпын. Енді сіздер неге шақырып тұр? Өйткені мына жерде құрдастарыңыз келіп тұр екен сіздерге. Бір ауыз тілегін айтқысы келеді және тағанаға сізді де ортаға шақырайын. Қошеметтеп қарсы алыңыздар. Кластастар ма? Кластастар ма? Класс жетекші. Жапырақ апай біздің класс жетекшіміз. Не? Апай класс жетекші дейді, анан қараңыз. 60-қа келгенде класс жетекшімен сахнаға шыққан қандай рахат. Әке, сіз бастасын деп отыр ғой. Ассалаумалейкум, жерлестер. Мынау біріншіден мына Бердіхан әлмен дейтін Бердіхан інімге, ініме сіздердің атағынан, аттарыңыздан, өзімнің атағынан, атымнан рахмет айтқым келіп тұр. Бұл Бердіхан мана айтты ғой. Бұл жан жақтағы осы Маңғыстау облысының көлеміндегі әр осы жарымыз сияқты елге от жағушы, шырақ жағушы. Яғни сол жердегі көздерді ашып, оған мынау Мәкібай бола ма, одан кейінгі балдар ма, солардың қалай десем болады, солардың шырағын бойындағы құрттағандай бір белгісін әрі-рай елге танытуға себеп болатын. Осы 5-6 жылдан бері қанша уақыт болды Бердіхан сенің? 11 жыл. Маңғыстаудың бұл бүкіл елді мекендерінде болмаған жері жоқ. Мына Жармыш ауылды мына қарымсыз айтып еді. Көптен бері осындай ән жырдың кешіне сусап отқан ел еді дейді. Енді қаншалық сусап отыр оны білмеймін. Сол мына Бердіхан әлменіп, мына елдің әр жеріндегі осындай жаңа, жанайын деп тұрған, от күтіп тұрған, немесе үрлеу күтіп тұрған мынандай шырақтарды үрлеуші, от беруші.
Tağı kol soğaya kaynalayın. Birdik an aynalayın. Aman bol. Osu bağıtın jalga seversin. Yendi mana Mäkiş deyitin adam Mäkiş deyin o. Mädiniyet deyitin enim koy endi. Bül endi bizdin tukumuzda osunday kompozitor aqın köp bol dep aytalmaymız. Biz de bir deme jazamız. Bulay ölüyün bir deme. Bırak küştü aqın yemes biz. Bırak Allah'ın kulağa sıbırlağanı bar şığar. Nemese arğı şaldardan kalan bir ötüv deyitin adam Zatayevich'tin jağağı Kazak'tın mın anne ötüvdün anne deyip yazılgan eken onu okuduk. Sonday bir kalan gen deydi oy. Gen şığar. Soğan mına Mäkip, Mäkibay, Mädiniyet. Ölen söz yazıp jürümün dep mağan qayta-qayta telefon soğup oturadı. Endi onu maqtanğa quwanğandan başqa iştegen istemeymiz qoy. Quwanamız, qol soğamız. Bugün tate osunday jarkeşi bolat. Berdiqan Alimenov süydip ötkizet degenden keyin biz endi osı keşke kelip oturmız. Mäkiş ne aytan men sağan? Sen aynalayın Mäkiş. Al mına boyuna bitken mana hasiyetin kompozitorluğun aqındığın kutlu olsun. Biz quwanğandan başqa sağan tabıs tilegenden başqa özimiz maqtanğandan başqa aytatımız joq. Önerin üstün bolsun. Dinin sağ bolsun eñ basın. Bala şağan aman bolsun. Biz endi dalada jatıp senin tolqıyın dep tağım. Senin anın estigende quwanğanı başqa iştegemiz joq. Oy berekeldi. Täkeñni közinde jasaltırğan qanday saz, qanday maqam. Mınau osı keşeñniñ alqaşqı qarılqaşq keşeñniñ köründigi bolsın 100 miñ aqşa aynalayın. Mä berekeldi tamaşa. Aman bolıñdar bäriñdir. Sınıp jetekçisi apay, bir awız qısqa nusqa. Bizde programma köp, keşke tağa konsert bar. Tura bersin. Tura bersin ba. Hürmetli ауылдастар, мына туған жеріміздің тамаша ауылымыздың қақ ортасында мынау әдемі кеш болып жатыр. Мен осы ауылдың бізде түлегіміз. Мен өзім Құрашева Жапырақ Өтесбай қызымын. Анам Дума қызы ұлым. Ол кісілердің рухы жиілеп жатсын деп сөзімді бастағалы тұрмын. Енді мынау өзімнің оқушыларым осы кешке шақырып, бұл кештің тамаша кештің иегері мына ортамызда отырған Бердіхан дейтін жігіт, сөзбен саз бағдарламасы дейтін мынау интернет желілері арқылы бүкіл әлемді шарлап жүрген бағдарлама. Сол бағдарламаның бүгін бізде өту сәті болған екен, өте тамаша болып жатыр. Өте қуаныштымын. Енді мына 64 мына сазгерде ақында менің класымдан шығып жатыр. Бұл кісілер 64-ші жылғы оқушыларым. Осы жармыш орта мектебін бітіріп, Гурип педагогикалық институтына түсіп, келгеннен кейін өз ауылыма келіп, өзім мектебіме жұмысқа орналасып, ол ең бірінші осы класс жетекші болған класым. 64-ші жылғы балалар. Өте тамаша класс болды. Өте ұйымшыл, өте тәртіпті, ей өнерлі класс болды. Бұл жерде сәл ескерілмей қалыпты. Мен класс жетекші болған кезеңдерде біліммен қатар тәрбие жұмысы өте тамаша жүрді бірге. Көптеген тәрбие сағаттары өткізілді. Өзім де өнерге жақын адаммын. Осы балаларымның ішінен ансамбль шығардым. Бас гитарада Мәлік, ритм гитарада Есол. Осы жерде бар ма? Орында да көтеріп қойсақ, біз камера бұрыламыз артқа қарай. Бексейт, ей, дауылпазда Бүркітбай деген жігіт болды. Тұра тұрыңыздар, қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Міне, мына кісілер. Енді осы ансамбльді шығаруда да менің еңбегім өте зор болды. Себебі мына бұлардың мына қолмен тартатын гитараға бейімділігін білгеннен соң
тие берсин Байедил дейтин киси болду, музыкант. Сол агайга айттым. Агай, сиз мына балдарды электрический гитарага үйрөтүп, бир ансамбль чыгарайык деген сөзүндө ол киси де куба алып, ансамбль чыгардык. Эң соңунда мамандык таңдоо кешинде бул балдар өздөрүнүн өнөрүн төктү. Ошо жерде сол балдардын өнөрүн төккөн ата-аналар да бар шыгар деп эсептеймин. Ошо балдардын. Содан кийин спортпен де күчтүү айналышты. Мен спортта мынау баскетбол командасын курган менин 5 кызым бар. Мына жерде тур Асима, Динагүл, Үзілқан, Ақмарал дейтін. Қарагөз деген бала тона жерде отыр. Бұлар кәдімгі Маңғыстау районы бойынша кәдімгі атақты баскетболистер болды. Мен осындай өнерлік класымның балалары әлі күнге дейін менімен хабарласады, қалаға келсе мені кафеге шақырып, сұхбаттасып әңгімелеседі. Сондай тамаша балалар. Міне сол бүгін асыл тастан, өнер жастан шығады деп дарынды халық айтса, халық сөзі әр қашанда нанымды. Бұл шындықты, күнделікті көріп жүрміз өмірден, санындаған жастар өсті өнер асқан шалымды. Сол өнердің жолын қуған 64 бер атынан сәлем сізге, сәлем сізге, сәлем сізге жалымды. Ой, бәрекелді. Рахмет апай. Мына енді осындай класс жетекшілік жұмысының нәтижесінде тамаша өнер иелері шықты деп есептеймін. Жаңа айтып жатыр ғой, біздің тұқымымызда, біздің немізде ондай өнер иелері жоқ еді деп. Мынау сол мына әрі өлең шығарып, оның мәтінін жазып, оның музыкамен әрлеп отырған екеуі де менің оқушыларым. Бірі мәдениет дейтін жігіт мінекей. Бірі мына жаққа келіп оқым. Қос қанатыңыз болып тұр. Мынау қос қанатыңыз. Ар жағыңыз сөз, бер жағыңыз саз болып тұрмыз. Осындай тамаша өнер иелерін бүгінгі мынау сөз бен саз бағдарламасын пайдалана отырып, өзінің достары, жолдастары, кластастары осы жігіттерге шапан жапқысы келіп отыр. Сол рәсімді қазір жасайық. Шапандарыңызды жаба қойыңыздар. Өнерлерің өрге өрлей берсін. Ауылымыздың тамаша өнер иелері болып ары қарай өмір сүре беріңіздер дейтін тілек айтқым келеді. Әумин апай, айтқаныңыз келсін. Рахмет. Енді алғыс хат бар, сосын және жабатын шапан бар екен. Қысқа нұсқа. Мынау біздің бір ойнаған дүйсен бе, көкірегі алтын сандық күйсен де, ақын жаны елжірейді елдесе, бұрымды қыз бойжеттім ау бұл күнде. Балауса сырласудың кештері, өткен күннің белгілері естегі, сағынышпен оралғанда ауылға, бұрымды қыз кездесер ме кештегі. Көңілдердің көрсететін жасуын, бірге бастық 60 жастың асуын, ал құрдастар жастық шақты еске алып, көрсетейік көңілдердің тасуын. Сазгер біздің мәдениет жарады, өнер қуған бірге өскен ауыл баласы, құрбы құрдас арылмаған жанынан, дос келбетін танып елім қарашы. Өткен күннің ойсалады өрнегі, асуалда бергеннен көп бермегі, сазды әуен тербеп байтақ даланы, сәби көңіл ауылды аңсап барады. 60 жастың асқарына қол созған, құрдастардың ауған бүгін назары, ел алдында құрметтеумен достары, иығына бірет чапан жабады. Бәрекелді. Ал құтты болсын. Қос ақын мен сазгерге. Алматыдан әдейі Мырза бренд үйінен Алматыдан әдейі арнап алдырдық. Және ақшалай сыйлығымыз бар. Ал керек болса. Қошемет көрсетіп қояйық. Шапандарыңыз құтты болсын. Мына өткенде бір жеңешем айтады, Бердіқан, сен тым жақсы концерт бастайсың да артын құдалық қыл жібересің деп. Енді мен берме деп қалай айтам, берем деп тұрған. Беретін адамдар көп болсын. Қолөнерді қолдайтын қазақ көп болсын. Осы эфирді пайдаланып тағы да айта берейін деп тұрмын. Беретіндер болса айтыңыздар, осы жерде айтып қалайық, беріп қалайық, бір бірімізді тірі кезімізде құрметтейік. Махамбет дейтін бабамыз айтты ғой, арқаның қызыл изеңі түбі күрдек басарал қыдырып шалар аруана. Қарысы кімнің болмаса жастары болар дивана. Бір сынаған жаманды екінші қайтып сынама, тіршілікте сыйласпаған ағайын, құм құйылсын көзіңе өлгенде бекер жылама деп.
Biz gün türlükte silasıp, söz ben sazda, ән çırkap, sürütke tüsüp, kadrimizge jitibirik. Aktau kalasında әнші kompozitorlardın keşi jalgasın tabadı. Sonun biri osu ақын мен сазгерге арналса екен деген тілекпен тұрмыз. Енді келесі өлең, енді ортасын осылай кесіп кетіп жатыр, айып етпейсіздер. Келесі өлеңді оқу үшін осы жерде мен арнайы атап кетейінші. Бір 2 минут уақыттарыңызды алып. Осы мәдениет үйі құрылғаннан бері қарайғы барлық директорлерді қате кетіп атса кешірім сұраймын. Тарихи хронологиялық датасы бойынша айтып шығайын. 1950-54 жылдары Бейсенова Ғайша деген кісі директор болған екен. 56 жылы Төлешов Өмірзақ. Дұрыс айтып отырмын ба? 57-61 Сәрсен Иманғалиев, Аманғали Тәжіғұлов, Шамшадин Сабытаевтар. 61 жылы Сәрсен Иманғалиев, 64 Шамшадин Сабытаев, 76-84 Амангелді Ұзақбаев, Бақыт Омарова, 84-90 Құралай Айтжанова, 90-94 Ғабит Сәдуақасов, 94-97 Шамшадин Сабытаев, 97-2001 Естол Озғанбаев, 2001 Есен Нұрғазиев, 2003 Сәкен Айтжанов, 2006 жылдан күні бүгінге дейін Гүлзира Медей басшылық еткен екен. Осы кісілердің құрметіне бір қол соғып жіберейік. Және сонымен бірге енді мынау жарымыштың бұл басаяғы концерт емес, сөзбен сазды бірнеше рет арнап жіберуге де болатын ауыл, өйткені біз айтып таусалмай жатырмыз, көрсетпек түгілі. Сондықтан бірнеше мәдениет майталмандары осы жерде туып өсті. Солардың бірі ерекше атап айтқым келеді, Сайком Еділхан деген көкемізді. Сайком көкеміздің жанұясы осы жерде болса, бір орындарынан көтеріліп қойсын. Қошемет көрсетіп қояйық ағаның құрметіне. Мінекей, апам келіпті. Балаңыз бар ма? Ұл қыздарыңыз бар ма? Қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Сайком ағамыздың жолдасы. Дұрыс айтып отырмын ба? А, бәрекелді. Енді сол ағаның да бір өлеңін оқып қояйық деп ұйғардық. Гүлнар Емешева деген ұстазды ортаға шақырайық. Әлде басқа адам ба? Келе беріңіз, қазір өзіңіз таныстырып жібересіз ғой. Ауылдық адамдар бір-бірін танисыздар ғой. Мен тек сценарий бойынша айтып отырмын. Қайырлы күн ауылдастар. Бүгінгі мынау ауылымызда болып жатқан сөзбен саз бағдарламасына оң болсын айтамын. Менің бір оқып берейін тұрғаным көрінбеген, көрінбей жатқан ақын бар еді. Менің жеңгем Еділханов Сайкомның қарындасы Бекқожақызы Зәмзәгүл деген. Сол кісінің бүгінгі таң, бүгін таңертеңгі осы сөзбен сазға арнап жазып жіберген өлең шумақтары бар, соны оқып беруге рұқсат етіңіздер. Жармышым биіксің асқақ тауың мен, көріктісің жайнаған бақша бауың мен, жаңбыр жауса нөсерлеп қарғын боқ ағар жауын мен, сарғы аспағым көлбеген арыстандай, сырттан келген бөтен мен алысқандай, кезден ассаң мал жайылар ойың жатыр, қырқаларың мен мұндалап шақырғандай, қаратау бұлағың мен әдемісің, балбұлақ үш аудан мен әсерлісің, ауылды суың менен қандыратын жарымышымның кішігірім көсемісің. Жарымышым талай жақсылар өткен жер, қоштасып қимай кеткен жер, жезтаңдай әнші жыршылар топырағына аунап өскен жер. Ән айтылып күй төребілген ауылым, ыстық сенің ақшаңың мен дауылың, өнерпаздар, білімпаздар мекені, жарымыш осы жиналған ел қауымың. Мәдениет үйінде жиналар игі жақсылар, әншілер мен жыршылар келіп бас құрар. Сөзбен саз бағдарламасы төрінде үлкен кіші көрсетіп өнер бақсынар. Ауылдан шыққан жақсылар жармышқа келіп бақсынар. Нағыз әнші жыршы мен суырылып алға ол шығар. Сөзбен саз бағдарламасы құтты болсын. Әнші жыршы дүлдірлер алға оссын. Сау кесер жаңа өлең туындылар жүректердің төрінен орын алсын. Жармышты өнер дауыл деуге болар, жүрекке мақтаныш сезім толар, ауылдан шыққан талай марғасқалар ауылдың мәртебесін көтерді олар. Енді осы мәдениетке үлес қосқан кісілердің мен өзімнің сауатым жеткен жеріме дейін тізімін айтайын. Халық беті батқан жерлер болса, Маңғыстау телеарнасы сұхбат алып жүр, сол жерде толықтырып айтып жіберсеңіздер болады.
Атын атайым, ош жерде отырган кисилер орундарынан көтөрүлөт. Эгер өмүрдөн өтүп кеткен киси болсо, жануясы орундарынан көтөрүлө берет. Убакыт алмайм. Шамшадин Савтайып, кол согуп коёк, кошемет көрсөтүп коёк. Асылбек, Асылбек берген кулуп. Байетил Бекболатов, Хива хан өтүп бергенова, осы ауылга мадениетке эңбеги сиңген азаматтар, азаматчалар. Кайсы мына кисиме? А. Өтүлгөн Нармухамбетов, Акбала Көбжанова, Жатан Игишип, Бакыт Омаровалардын урметине кол согуп коёк. Жатан ага, көтөрүл, көтөрүлө туруңуз. Камера. Үлгөр батырыбызга көтөрүлгөн кисилер жазып, Алтын апа, көтөрүлө туруңуз. Бакыт Омарова деп айтып атырмын го. Кошемет көрсөтүп коёк. Махмут Едилханов, Жуван Кенганов, Алтын Мизамбаева, Бәйгібай Қапашып, Қармыс Боханов дейді. Қарып қармысаға көріңіз көтеріліп қойыңыз. Маңғыстау ауданының ауыл шаруашылығына біраз еңбек еткен Маңғыстау ауданының әкімі, Маңғыстау облысының әкімінің орынбасары деген қызметтерді атқарып жүріп, осы ауылдың мәдениетіне үлес қосқан азамат қармысаға сізге ерекше ықылас білдіріп бір қол соғып қоюды сұраймын халықтан. Және ары қарай кете береміз. Жас ерекшеліктеріне байланысты білмей жатырмын, кешірім сұраймын. Қиуахан Өтепбергенова айттым ба? Жатан Игішев, Ақбала Көбжанова, Тілектес Тәжібаева, Құлымжан Мырзабаев, Зейнолла Жаңабергенов, Хабидолла Рахметов, Зияхан Сақтапова, Бәйгібай Қапашев, Ізбас Асаев, Ғарифолла Үсеніп, Үстірған Жамансарин, Айбала Қалақауова, Нұрзуйла Жұмабаева, Жаңабай Әуілбаев, мен нағашымда жүрген Жаңабай Әуілбаев, қошемет көрсетіп қой. Жаке келдің бе? Қазір бір ән сұрайым, дайындалып отыр. Тана әлсің таба бер, жаке. Амангелді Ұзақбаев, Жаңагүл Бөлікбаева, Аманқос Қарабалин, Сәнегүл Қапашева, Тілекбай Шәуенов, Шоғы Шәуенов, қошемет көрсетіп қойыңыздар. Асылбек Бергенқұлов, Шанықұл Нұретов, Бердібек Бөлтеков, Жұмабай Ыбырайып, Ұлтан Қапашып, Жұбан Боранбаев, Кенғали Асқанбаев, Сұлтан Қапашып деген кісілерге де бір қол соғып қояқ, болса орындарыңыздан көтеріліп қойыңыздар. Сонымен бірге атамыз Сүгірді Шоқыр Бөлтекұлын арнайы айтып кеткім келіп отыр. Қабыл Нұрымұл дейтін кісінің құрметіне де бір қошемет көрсетіп қояқ. Жанұясы болса осында орындарыңыздан көтеріле беріңіздер. Және тамаша талантты әнші ағам Совет үсті тұратын еді Алдан Қалыұлы деген. Енді қазір денсаулығына байланысты келе алмай отыр. Боздақ Ырзахан, Әсемхан Байбулатова, Бақытнұр Селбаева, Аққенже Көбекова, Дауыл Көбеков, Есбол Озғанбаев, Хиуахан апайды айттым, Жайжан Дүйсенбаева, Қаналқан Аманжол, Санақбай Аманжол деп бір қайық қояйын деп отырмын. Енді келесі кезекті есіңдеме сол бір кез деп атадық. Жаңа жыр дәстүрді өттік, эстрадыны өттік, поэзиядан өттік. Енді есіңдеме сол бір кез баяғы үлкен кісілердің әндерін тыңдаңыздар. Сол кездегі әндерді тыңдаңыздар. Алдымен сіздердің алдарыңызда осы мәдениет үйінде құрылған әжелер ансамблін шақырайық деп отырмыз. Халық әні Сәуле Майды орындап береді. Оны сүйемелдеу үшін Отпан ансамблінің жетекшісі, Маңғыстау ауданының майталманы, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі әнші, сазгер, дирижер Самат Шаухаров деген ағам. Жақсы болсаң, келесің, суға өтің.
кесе, кесе. Тағы келеді. Әжелерге қошемет көрсетіп қояйық. Олай болса, кәдімгі шын мәнісінде әжелік жасқа жеткендер де бар, сосын образдан тұрғандар да бар. Соттан үлкендерге де жастарға да қошемет көрсетіп қояйық. Осы ауданымызда тоқырау кездерде мәдениет түгілі үш мезгіл ішетін тамағымызды таба алмай қалған кездердің өзінде ешқандай руханиятқа қиянат жасамаған, әлі күнге дейін мәдениетте келе жатқан Самат ағама рахмет айтып қояйық. Жармышқа қош келдіңіз. Енді Самат ағамнан көмек сұрайын деп тұрмын. Мынау бір әннің тарихын айтып кетейін. Мен Түркістан облысында Шымкент қаласында сұхбат жасаған кезде Ұлықпан ағамыздың атағын шығарған Алтынай Арманай дейтін әннің авторы Құралай Сәтмұхамбетова дейтін апаймен сұхбат жасадым. Бұл енді Алтынай деген қызға арналған ба? Ол кімнің деген ән, махаббат туралы ма деп сұрасам, біздерді Қырғыздың ақын қызының құрметіне Қазақстаннан ақындарды алып барған Қырғызстанға және оларды құрмет көрсетіп студент қыздарды бір-бірден жауапкершілікпен арнайы тапсырып қойған. Енді сол Алтынай деген Қырғыздың қызы екеуміз бір жеті ғана жолдас болдық, бірақ шекарадан өтетін кезде бір-бірімізді қазақ пен қырғыз бауыр екенімізді есімізге түсіп, бір-бірімізге достығымыз, махаббатымыз, керемет тамаша қимастық сезіммен шекарада тұрған кезде көзіне жас алып, қазақ ақын қызын қимай жылап қалған шағы есіме түсті. Осыны өлең қылып жаздым деп Қанби Бейсенғараева айтып жазған. Енді оны Құралай апамыз алғанда музыкасын жазған. Сөйтіп Ұлықпан бірінші Рамазан Стамғазиев орындаған. Одан кейін домбырамен, одан кейін гитарамен Ұлықпан орындаған. Енді осы екі орындаудан хит болған әнді үшінші вариантын тыңдаңыздар. Орындайтын өздеріңіздің жерлестеріңіз Жаңабай Әуелбаев шақырам ортаға. Сәке, бір хабарланды айтып жібереші. Мына алат беру текеметтерді, мынау киіз үйді көрдіңіздер ме? Мен Дәурен дейтін ағам қайда? Дәуренің мамасының аты кім еді? Сары қызы Тілектес дейтін мамамның құрметіне қол соғып қойыңыздар. Мынаның барлығы және сонымен бірге мына ала терулерді де біз әдейі жинап кеше конкурс жасадық. Ертең елге көрсеткенде камерада бадырайып тұратын әдемі кәдімгі тамаша ою өрнек болу керек деп айтып едік. Жарымшыдан осы жинап алдық, осы аналарымыздың құрметіне және Тілектес апамыздың құрметіне бір қол соғып қояйық. Камера қайда? Жазып алшы. Апа, орныңыздан көтеріліңіз, арнайы қол соқтырайын деп отырмын. Міне, Жарымшыдың киіз үйлерінің жартысына осы кісінің қолы тиген шебер кісі. Міне, камера жаздық па? Үлгеріп отырмыз ғой. Қошемет көрсетіп қояйық. Ұлттық брендті сақтап отырған аналарымыз аман болсын. Қайсы? Жәке, қайсы? Дегеш. Ей, сау. Ай, туған жиенім еді. Тіпті қатардан қалдырмай жүрген. Рахмет айналайын, бақытты бол. Ассалаумағалейкум, ауылдастар. Уағалейкумассалам. Мынау бір жасты бірталай келді, танисыңдар, білесіңдер енді. Бір уақытында 18-20 жастарында келі сағынады аздап Абайдың өлеңдері болмаса бір ертеде өлеңдерді айтқан. Содан кейін енді балашаға болып, басқа болып, соны асырайын деп трактор айдадым ғой 40 жыл. Осы елді алдап сүйреді мен сенімді айтайын. Талай шоғарлағандарың бар шығар, жоқтарың айтып өсігіндері. Соны айтқан мына жиенім енді Алтынайды бір тойларда айтамын енді, шықпаса кешірерсіңдер. Аман болыңдар, сау болыңдар. Қазір. Ал енді қолдарыңды аямай бір қошеметтен соңғы өлең болмаған менің. Кешіріңдер. Kırpığın elinden
қалғанай, бәрде артта қалғанай, бір күнгідей болмадай, арман қылғанай, алтынай. Ой, рахмет. Кесе, кесе берейін, кесе берейін. Апайға барды. Кесе берейін. А, мә. Ана қара. Алдарыңызда Жарымыш ауылының қарапайым тұрғыны 18 мен 25-і қандай болды екен? 70-інде мынандай. Жаңабай Әуелбаев. Келесі әншінде Саматаға сүйемелдеп жіберіңіз баянмен. Өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз Түрше Кенғанова деген апам келді ме? Түрше апай қай жерде отырсыз? Ал қошемет таямаңыздар, сахнаға келіңіз. Жарағанда абай көп гүл-гүл жайнар шаштары тарағандай абай көп анда санда бойыңдау бір көрсетіп абай көп келмей кетсең қайтейін сағынғанда Көкем, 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 ой, ақшамаңдай екен, ой, құрамай көз сұлуды, қай жер екен мекен, ой, жүрісінің сұлаң, ой, келбетінің қылаң, ой, Қай жер болда отырай Өлең айтқам келмейді Ерінгенде абай көп Бойың солу көріне Керілгенде абай көп Жерден алтын тапқанғай Қуанамын абай көп Тақияңның төбесі Көрінгенде абай көп Көкем, көкем, көкем ай Ашамаңдай екен ай Құрамай көз сұлуыдың Қай жер екен мекен ай Жүрісінің сұлаң ай Келбетінің қылаң ай Құрамай көз сұлуыдың Қай жер болда отырағай Бәрі келді. Сізді құттықтау үшін бір кісі сахнаға көтеріліп келе жатыр. Сөйлейсіз бе, айтып бере бересіз бе? Бір ауыз, бір минуттан аспаңыз. Ал жақсы ауылдастар, мына болып атқан мерекелеріміз құтты болсын, осыдан ары қарай жалғаса берсін. Мына жеңешеме өнерің өрлей берсін, деніңіз сау болсын. 90-ға 100-ге келгенше осы әнді айта беріңіз деп жатырмыз. Әумин айтқаныңыз. Азғантай подаркіміз бар. Ал керек болса. Сейсепат. Апайдың көздің короны әні ғой сүйікті әні. Апайдың құрметіне қошемет көрсетіп қоюға болатын шығар. Алтындай жарқырап жүріңіз деп айшық сырға қабыл алыңыз. Естелікке суретке түсіп алсаңыз болады. Және келесі құрметті әншіміз Ақкенже Кубикова. Дұрыс айттым ба? Ақкенже апайдың құрметіне қол соғылсын. Жігіттер апайды сахнаға қарай көтереміз. Бар ма? Ақкенже апайдың құрметіне ду қол шапалақ соғып қойыңыздар. Мынау енді мен өзім Шалкемпірдің баласы болғаннан кейін осы әжелерді көбірек жазып алуға тырысамын. Сондықтан мәм жақта кәдімгі басталып кетті ғой. Алып алыңыздар. Апай келіңіз сахнаға. Thank you.
Gönlünü vurgin sol kızıdan Sala olağını men aydayın üstünde Dürye köylek şeymini bergen Oy gök, oy gırgay gök Oy gök kim yapırmau Jastığı dövren ütede Sol kızıdan көргенде туған айдай нарлы шашты ой григай ой гос кені япырмау жастығы дәурен өтедай ой гос кені япырмау жастығы дәурен өтедай ой бәрекелді апа сізге де кесе Қалдыңыз. Ал жақсы құрметті жарымшаулы. Мереке құтты болсын. Тек осындай жақсылықта жүре беріңіздер ата-аналар. Мына әркім өзінің спонсоры бар ғой деймін. Алай жаным, сарқымай. Жоқ, алып алыңыз, алып алыңыз. Онда Самат ағама қыстырып қояйын. Енді мен мына таңғалып отқаным ауылдың әншілерінің өзінің бір паспорт әндері болады екен. Ой көкті ана апам айтады. Жадау көкті мына апам айтады деген сияқты өздерінің бір коренной паспорт әндері болады екен. Енді келесі дедім аяу деген орындайтын еді. Сәнімхан Жанбосынова деген апай бар ма? Қошемет көрсетіп қояйық. Халық әні дедім аяу. Ортаға келіңіз апай.
келди. Апай сизге де кесе. Жаңа кеселмеген келинчектер каз концерт биткен эсептесемиз. Кейбиреулерин умутуп кетип атырмын. Her kimin özünün sponsoru da indalgan geldim bir de. Mağam da. Biz gözü kempet peşin gerek. Sana bir de ayıp birge götüp oturup, Balmukhan kökümünün janı yası tural ayıp oturup oturup oturup. Koşemet körsetip koyuk. Apay, ordunuzdan götürüp koyunuz. Balmukhan akınının şağırı gelip oturup. Kol soğup, koşemet körsetip koyup, kol dağıp koyuk. Rahmet, aman jürünüz apa siz. Eselik sürüp kötü suanızlar. Yendi... Kilesi ende. Mikro kısa kısa bir minut. Kurmetti Jarmışaulunun turgundarı. Mana bugünkü aşılıp jatkan medeniyet türü üyi sizlerge kuttu bolsun. Kuttu bolsun barşaŋa medeniyet sarayın. Jabılmasın esigi jurtuna bolsun bereke. İşine tolsun bereke. Әнжірден шашу шашылсын, жас кәрісі демалып, көркейте берсін ұяны, аты шығып еленсін, Маңғыстаудың жеріне басшы болсын баптайтын, құратын әжелер ұжымын, аталар айтып өсиет, жастар қостап әкетсін, шығарып атын биікке, әуелеген ән күйі Жармышымның биігінде самғасын. Мына бүгінгі кімді өзімнен кейінгіс келдім Сәнімхан, мына тұңғыш қызы Бақытгүл. Biz buna tumalaslardın adından 100 bin tenge gül kılıp sen kanga silap durmuz. Oy berekeli. Özünün şıkkan ata yenemizden kolundan şıkkan otau su jürdegi bükül tumalaslardın adından. Berekeli. Öneri örgü jüze bersin. Osu medeniyet üyünün töründe tek ən samğasın, ən ayta bersin. Rahmet sağan aynalayın. Oy berekeli. Rahmet. Ana tausıp ölgör almaya atırım. Tausıp. 60-70 өнерпаз бар екен, екіге бөлдік дедік қой енді. Бірінші бөлімінің өзі таусалмай жатырмын. Әлі 3-4 өнерпаз бар, жаңа Роза Рымбаева, Мақпал Жүнісовалар соңғы жағынан шығады деген сияқты. Жұлдыздар бар әлі. Енді тағы бір өнерпаз өнер көрсетсін, алдарыңызда Бақыт Омарова деген апайымызды ортаға шақырайықшы. Бақыт апа, барсыз ба? Келіңіз. Эстрада ма? Баян мен сүйемел дейік пе?
Енді, апай. Рахмет. Мынау біздің ауылымызға келіп, мынандай үлкен сөз бен саз бағдарламасын өткізіп жатқан мынау Бердіхан Әлмен деген інімізге үлкен рахметімізді айтамыз. Денің сау болып, еңбегің әр уақытта жемісті болып, абыройың асқақтай берсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Бізге бұл үлкен қуаныш. Бізде шықпай жатқан, өнерпаздар көрінбей жатқан таланттар көп бізде. Аллаға шүкір. Мәдениет үйіміз салынды. Енді осының іші сырға, нұрға бөлене берсін. Ауылымыздың мәртебесі биік бола берсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Гүл береміз, азғантай пұл береміз, бәріне үлгереміз десең қалай болады. Ал есірткі суретке түсіп міне. Арнайы біздің фотографымыз бар. Әділжан Дүйсенбай деген азаматқа бір рахмет айтып қояйық. Жармышқа да келіп бізді суретке түсіріп отыр. Былай қарай қоямыз міне. Мына жаққа апа. Мына жаққа. Бүлдірмең үйді жинап қойын арасында. Қайсы Әділжан? Ана жаққа қараймыз енді. Мен көріп тұрсыздар ма? Мына жаққа қарай. Бақыт Омарова. Және оның командасы. Рахмет.